Шымкенттегі Тары этнокофейнясы. Тары жобасының негізгі миссиясы халықаралық этнокафелер желісін құру арқылы ұлттық кодымызды болашақ ұрпаққа аманат етіп тапсыру. Мекеменің Тары деп аталу себебі де сол. Қазақтың ұлттық дәні тарыны таныту. Бұл жерден сіз шынайы жергілікті дәм мен жоғары сапалы кофенің бірегей үйлесімін таба аласыз. Мәселен, таңғы асқа күні бойы қуат беретін қолдан жасалған сармай, тары, сүттен жасалатын ботқаның түр-түрін ұсынады. Авторлық быламық, майсөк тағамдары тіл үйірер рецепт бойынша дайындалады. Ауылдағы таза қоспасыз өнімдермен әзірленетін бұл тағамдар сіздің денсаулығыңызға орасан зор пайдасын тигізері анық. Тіпті тіске басарлардың барлығы. Мұнда сіз әртүрлі рецепттермен дайындалған хош иісті кофеден, сондай-ақ аймақтың дәстүрлі тағамдарынан дәм тата аласыз. Сонымен қатар, бұл орынның атмосферасы қонақтарға демалуға және шынайы қазақ шайынан ләззат алуға мүмкіндік беретін жайлы кофейня. Тары этнокофейнясы этноэлементтерді өзіне жинақтай отырып, сусындардың бірегей дәмін ұсынады.